Елімізде кадр тапшылығын жою мәселесі әлі де өзекті. Басты міндеттің бірі экономиканы білікті мамандармен қамтамасыз ету. Бұл жөнінде халыққа арнаған жолдауында мемлекет басшысы айтқан еді. Сұранысқа ие мамандықтар дайындау ісі басталып та кетті. Қазірдің өзінде біздің елмен шетелдік беделді 23 жоғары оқу орны ықпалдаса жұмыс істеп жатыр. Яғни білім беру саласындағы әлемдік озық тәжірибелер Қазақстанда да жүзеге аса бастады. Көркемай бір жыл бұрын мектеп бітерді. Қолына аттестатын алған сәттен шетелдік беделді оқу орындарының біріне оқуға түсуді армандаған. Ол арманына елде жүріп ақ жетті. Бір жыл бұрын Ақтөбеден Британиялық Хэриот Уатт университетінің кампусы ашылғанда ойланбай осында құжат тапсырды. Қазір компьютерлік инженерия мамандығында оқып жатыр. Айырмашылықтар бар оқу білімде. Мысалға біз бірінші оқу жылында, яғни физика, математика, фондейшн, яғни бағдарламасын оқыдық. ICT, яғни информационная, коммуникационная технология пәнінде де біз актуалды тақырыптарды өткен болатын біз. Қазірдің өзінде мен екінші курсқа енді барсам да, өткен тақырыптар бойынша мен қазір өзімнің стартап проекттерімді жүзеге асырып жатырмын. Білім ордасында шетелдерде тәжірибе жинаған білікті мамандар қызмет етеді. Сабақтар ағылшын тілінде өтеді. Сондықтан бірінші курсқа келген студенттер алдымен шетел тілін терең меңгеруге күш салады. Оқу бағдарламасы мен сабақ процесінде де өзгешеліктер бар. Филиалдардың ішінде ең сәтті жұмыс жасап жатқан филиалдың бірі деп айта аламын. Біздің жаңа академиялық құндылық, шыншылдықты ұстану деңгейі өте жоғары, және білім сапасы да өте жоғары. Эдинбургтан, Дубайдан, Малайзиядан әріптестеріміз келіп тұрады, бір-бірімізбен тәжірибе алмасамыз. Университетте жолдауда айтылған инновациялық саясатты еліміздің ғылыми технологиялық басымдықтары мен үйлестіру ісіне ерекше мән беріледі. Президент мұндай білім ордаларына барынша қолдау көрсету керектігін де айтқан болатын. Қазақстан халықаралық деңгейде жоғары білім беру жүйесін құруға ұмтылуда. Бұл мемлекеттік саясаттың бір бөлігі екенін білем. Біз Жұбанов университетімен бірлесіп осы үлкен жобаны қолға алдық. Қазақстанның дамуына жаңа серпін беретін бұл бастамаға үлес қосып жатқанымызға шынымен мақтанамыз. Мемлекет басшысы үздік университеттердің нақты сектормен байланысын нығайту керек деген болатын. Бұл білім ордасы қазірдің өзінде осы бағытта жұмыс істеп жатыр. Студенттер болашақта экономиканың әр саласында жоғары сұранысқа ие болатынына сенеді. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбеден.